Ал Астана көшелеріне шыққан электр автобустардың біреуі 345 миллион теңгеге сатып алыныпты. Су жаңа қоғамдық көлікті алуға қалалық бюджеттен 7 миллиард теңге бөлінген. Ең сұрақсы дәл осы ақшаға автобустың дизельмен жүретін төртеуін алуға болады. Халық қоғамдық көліктің саны емес, сапасын көтеруге көшкен әкімдіктің бұл қылығын түсінбейді ал. Өткені бас қалаға әлі де автобус жетіспейді. Ал автопарктер болса, миллиардтаған қарызын жаба алмай жүр. Жұрт сағаттап аялдамада тұр. Тоқпен жүретін көліктер Астананың қысына шыдамайды, дейді сарапшылар. Қала әкімдігі жақында 20 электро автобус сатып алды. Оларға кеткен қаражат 7 миллиард теңгеге жуық. Бұл бағаға дизельмен жүретін 12 метрлік төртеу ұзын қоғамдық көліктің екеуін сатып алуға болатын еді. Астанадағы нөмір 1-ші автобус паркі мұнымен қоймай, тағы 320 техника алмақшы екен. Астана көшесінде қатынайтын мына электро автобустың бағасы 345 миллион теңге. Тоқпен жүрет, жанармай тұтынбайды дегені болмаса басқа ерекшелік жоқ. Адамдар сағаттап аялдамада автобус күтіп тұр. Бұл автопарктің шығынын азайтуы мүмкін, алайда тұрғындардың уақытын үнемдемей тұр. Компания бұл техникаларды 2029 жылға дейін лизингтің түрде қарызға алыпты. Ол үшін алғашқы жарна 1,3 миллиард теңгеге өз қалталарынан төлеген. Қалған 5,5 миллиард теңгеден астам сомасы қалалық бюджеттен өтелді. Қала тұрғындарына керегі автобустардың жиі жүріп тұруы. Ал көліктің тоқпен жүреме жанармай көп тұтына ма, оған бас қатырғысы жоқ. Азайғанды төмендеген автобус. Кем болмаса да, бірақ уютна да кіргенде приятно ездить. Былтыр автопарк 9-да 7 миллиард теңге шығын көрген. Бөлінген лизингтің қарыздың 43 миллиард теңгесі несиесі әлі өтелмепті. Оған тағы 320 автобус қарналған 30 миллиард теңге биылғы берешегі бар. Сарапшылар осынша шығыны бар компанияның неліктен қымбат техника алып жатқанын түсінбейді ал. Сөзінше электр автобустар үшін Астана инфрақұрылымы дәл қазір дайын емес. Біз ой, жақсы болды ғой деп нақты айта алмаймыз. Себебі мына бағасына қарасақ, сұмдық қой бұндай баға. Бір қыстағы аязы, жазда қайнап кетеді. Сондай айырмашылықты шыдайтын жалпы ондай өндіруші бар ма жоқ па? Оны бір кезде біздің әріптестер Москвадан айтушы еді. Бізде алған электробустарымыз ол бір 4-5 жыл өтіп кетті. Қыста тұрып қалды деп. Автобустар әрине тегін берілмейді. Лизингтік қаржыландыру арқылы 7 жылға бөлінеді. 7% бен. Шарт бойынша бастапқы жарна 15% төлеуі керек. Одан бөлек автопарктер өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы да жаңғыртылмақшы. Бұған бірнеше квазимемлекеттік орган бастамашы болған. Одан қалды министрлікте жеңілдетілген несиеден жырып берген қаражатты осы автобустарды сатып алуға жұмсамақ. Жеңілдетілген автокредит беру бағдарламасы бойынша ай сайын 120 адамды машинамен қамтамасыз етуге болатын болса, қаражатты қайта бөлген жағдайда бір айда 15 мыңға жуық жолаушы тасымалдайтын 20 автобус сатып алуға болады. Сатып алынған электр автобустармен сығымдалған газбен жүретін автобустар атмосфераға зиянды заттардың шығарылмауы есебінен қалалардағы экологиялық жағдайға тиімді. Я бұл автобустар алдымен қаланың экологиясын тазастауға көмектеседі. Әрі шығынға әбден батқан автопарктің ақша табуына жол ашады дейді маман. Дизельді автобуста ол қызмет көрсету өте қымбат шығады. Оның двигателі бар, оның көпнелер, агрегаттары бар. Абылай электроқуатпен жүретін автобустарда ол қызмет көрсету арзан да болады. Және де несі электроқуаты, электроэнергиясы арзан. Былай салыстырғанда, дизельмен салыстырғанда заправкасы арзан, және де несі де қызмет көрсетуі де арзан. Қазір қала билігі жолақыны қолмен ұстап тұр. Қоғамдық көлікпен қатынау 90 теңгеден әрі түспейді. Әкімдік электрлі автобустармен тек өздеріне қарасты автопаркті жарылқап жатыр. Ал бас қалада одан бөлек жекеменшік тағы 5 компания бар. Уатхан Біләл, Виктор Джигерс, Атамекен Бизнес.